Амансыздар ма, қымбатты көрермендер, тікелей эфирде теледәрігер. Бүгінгі тақырып бала жүрегі деп аталады. Балаларымыздың денсаулығына қаншалықты көңіл бөліп жүрміз? Балаңызды кардиолог маманына қашан тексерттіңіз? Туа бітті жүрек ауруларының себебі неде? Оның алдын алуға болады ма? Міне осы сұрақтарға жауап беру үшін бүгін студияға балалар кардиологы Гүлмира Мұратбекқызы мен педиатр Ғалия Батыржанқызын шақырдық. Қош келдіңіздер. Ал енді құрметті көрермендер, біздің теледәрігерлерге сұрақтарыңыз болса, экранның төменгі жағындағы телефон номерлеріне хабарлассаңыздар болады. Алдымен бейне материалға назар аударайық. Организмдегі басты бұлшықетті мүше жүрек. Жаңа туған сәбиде жүректің кішіне сопақша немесе шар тәріздес келеді. Нәрестенің жүрек массасы 23 граммды құрайды. Өсе келе жүрек құрылысы да өзгеріп отырады. Баланың жүрегі 10-14 жасқа дейін үздіксіз жетіледі. Баланың жүрегі үлкен адамның жүрегіне қарағанда тезірек соғады. Пульсі көбірек болады. Жүректің жиілігі жиілігі дейді ғой. Мысалы, үлкен адамдарда ол 60 пен 90-ның арасында болса, кіші балаларда ол 110-ға дейін баруы мүмкін. Балалардың жүрегі коронарлы қан тамырларымен қамтамасыз етіледі. Және балалардың тамырлары мынау эскиздік макеттегідей таза болады. Мына жүректе негізі 4 камера болады. Бұл 2 жүрекше және 2 қарынша. Балаларда туа біткен ақаулардың ең көп кездесетін түрі бұл қарынша аралық және жүрекше аралық жарғақшалардың саңылаулары. Екі қарыншаның арасындағы ортасында тұратын қабырға болады. Қарынша аралық жарғақшасы осының арасындағы саңылау болған кезде мына жерде жалпы қан айналымының бұзылысы пайда болады. Жүректің сол жақ қарыншасында артериялық қан ағса, оң жақ қарыншасында веналық қан ағады. Арасында саңылау болатын болса, осы екі қан араласып кетеді де, баланың бүкіл организмі кислород жетіспеушілігінен зақымдалады. Жүректің туа біткен ақаулары әртүрлі. Тамырлық ақаулар, жүректің камераларының арасында болатын ақаулар, клапандық ақаулар дейді. Оның өзі даму ерекшелігіне байланысты ақауларының да түрлері алуан түрлі болып келеді. Қазақстанда жыл сайын 3000 сәби туа бітті жүрек ақауымен туылып, олардың 10-15% ғана бір жасқа дейін өмір сүреді. Бала шағымданатын болса, ентігу пайда болатын болса, еріндерінің және тұмсықтың көгеруі пайда болатын болса, онда әр 3 ай сайын, әр 6 ай сайын зерттеуден өтіп тұрған дұрыс. Мінекей, зерттеуден, тексерілуден өтіп тұру дұрыс деп айтып жатыр біздің бейне материалдағы дәрігер. Гүлмира Мұратбекқызы, енді бізге толық қанды тақтаға сызып көрсетсеңіз, балалардың жүрегінің қызметі, құрылымы қандай, үлкендерден айырмашылығы болады деп жатыр. Расымен де солай ма? Баланың жүрегін алып қарайтын болсақ, негізгі ерекшелігі біріншіден ол көлемінің кішілігі. Сонымен жаңа бізде сюжетте де айтып өткендей, енді дүниеге келген нәрестенің жүрегінің салмағы негізі 20 граммды ғана құрайды. Бала бір жасқа жеткен кезде ол 30 граммнан сәл ғана асуы мүмкін. Ал 10 жасар бала бізге келетін болса, біз оның жүрегін УЗИ-де қарап өлшетін болсақ, ол 100 граммға ғана жетеді. Көрермендер түсініп отырсын. 10 жастағы балада, бұл 1 жастағы балада. Жаңа туған сәби. Мына жерде нәрестеде. Біз бұл салмақты жүректің ультрадыбысты зерттеуін жүргізу арқылы анықтаймыз, өлшейміз. Бұл өлшемдер өзгеретін болса, ол баланың жүрегінде ақау бар дегенді білдіреді. Бұл ең бірінші ерекшелігі. Екінші бір ерекшелігі баланың жүрегі нәресте кезден бастап, үлкен кісілерге қарағанда өте жиі соғады. Бұл жиілік немен байланысты түсіндіретін болсам, мысалы қарайық. Әрбір үлкен кісіге қоректік заттар не үшін керек? Яғни біздің ең маңызды органдарымыздың жұмысын қамтамасыз ету үшін қажет. Ал балаларға қоректік заттар не үшін керек? Оттегі керек. Ол біріншіден өсу үшін керек, екіншіден ағзамызды қамтамасыз ету үшін керек. Демек, баланың ағзасына 2 есе көп салмақ түседі. Сондықтан да баланың жүрегі ағзасынан 2 есе көп оттегін талап етеді, 2 есе көп қоректік заттарды талап етеді. Оны жеткізе алмайтын осында ғана кішкентай жүрек өзінің жұмысын 2 есе арттыру арқылы сол оттегі мен қоректік затты ағзаға алып беруге тырысады. Енді қарайық. Сонымен нәрестелердің 20 грамм жүрегі 1 минуттың ішінде 140 рет соғады.
Ал бір жасар баланы алатын болсақ, бір жастағы баланың жүрегі 120 рет минутына соғатын болса, бұл қалыпты жағдай. Ал 5 жасқа келген баланың жүрегі 100 рет соғуы мүмкін минутына. Және бұл қалыпты жағдай. Ал ересектерде, жаңаған айтып өткендей, ересектердің жүрек соғысы 60 пен 90 рет арасында өзгеруі мүмкін. Қазір біздің режиссерлар мінекей тақтаға, LED-экранға осы жүректің соғылының жиілігін көрсетеді. Қымбатты көрермендер, сіздер де мұқият қарап алсаңыздар болады, жазып алсаңыздар болады. Жаңа сіз эфирдің алдында, бірақ та мына спортпен кәсіби түрде шұғылданатын балалардың жүрек соғысының жиілігі өзгешелеу болады дедіңіз. Оны да айта кетейік, ата-аналар біліп жүрсін. Енді мысалға осыдан кейін сіз барып балаңыздың пульсін есептеуіңіз мүмкін. Не жағдайында, егер де спортпен 5 жылдан астам шұғылданатын жасөспірім болса, оның жүрек соғысы міне осы аралықта болуы мүмкін. Сонда ата-аналар қорқа бастауы мүмкін. Жоқ, қорықпаңыздар, мен сіздерге айтайын, не үшін олай болатын. Спортпен айналысқан әрбір жүрек физиологиялық жағдайға байланысты, олардың әрбір тынысы эффективті болады. Яғни олар бір рет тыныс алу арқылы, бір рет қана жиырылу арқылы ағзаға эффективті түрде өте әсерлі оттегін жеткілікті алады, қоректік заттарды жеткілікті алады. Сондықтан да спортпен айналысатын жасөспірімдер минутына 140 рет соқпаса да ағзасын қамтамасыз ете алады. Демек, спортпен шұғылдану пайдалы ғой балаларға? Әрине, біз оны насихаттаймыз. Жақсы, көп-көп рахмет, жайғассаңыз болады. Енді Қазақстанда, елімізде жүрек аурулар, әсіресе балалардың арасында қайсысы жиі кездеседі? Жалпы туа біткен жүрек ақауларын алатын болсақ, жүрек пайда болған жүрек ақауларына қарағанда олар өте жиі кездеседі. Және өкінішке орай, балалар дәрігер ретінде, балалар кардиолог ретінде біз бұл ақаулардың алдын алуға тікелей күш жұмсай алмаймыз. Себебі бұл ананың денсаулығына байланысты. Бұл жерде біз өзіміздің әріптестеріміз акушер-гинекологтардан көмек сұраймыз. Егер де жүктілік жоспарланған болса, жүкті әйелдің денсаулығы мықты болса, барлық дәрумендері қалыпты жағдайда болатын болса, онда анасының құрсағында дамып жатқан баланың да денсаулығы, әсіресе жүрек қан тамыр жүйесінің денсаулығы дұрыс болады. Көп жағдайда біз аналарға айтып өтеміз, бізге келеді ғой жүрек ақауларымен, содан кейін сұрай бастайды, неден пайда болды, мен қай жерде бір қателік жібердім дейді. Сосын біз айтамыз, сіз ешқандай қателік жіберген жоқсыз. Өйткені жүрек жүктіліктің екінші, төртінші аптасында қалыптаса бастайды, алтыншы аптасында жүректің барлық камералары қалыптасып бітеді. Қандай да бір туа біткен ақау болатын болса, сол алты аптаға дейін уже қалыптасып қалады. Демек, вирустық аурулармен ауырмау керек, біз сол кезде дәрі ішпеу керек, иә? Барлық мәселе ешқандай ана эко жасатпаса, алты аптаға дейін жүкті екенін білмей қалады ғой көп жағдайда. Дәрі ішіп қояды, қандай да бір күйзеліс жағдайлар кездесуі мүмкін жұмыс жағдайында. Ауырып қалуы мүмкін, тұмауратуы мүмкін. Оның барлығы құрсақта дамып жатқан баланың жүрегіндегі ақаулардың дамуына алып келеді, өкінішке орай. Ғалия Батыржанқызы, енді мен сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Енді көбінесе жүрегі ауыратын, ол үлкен кісілердің жүрегі ауырады, зейнетке шыққаннан кейін жүрегі кішкене ақау бере бастайды, сыр бере бастайды дейміз. Балалардың жүрегі ауырады деген тіпті миымызға кіріп те шықпайды, иә, ата-аналардың. Жалпы дәрігерге, педиатрға, кардиологқа жылына неше рет баламыз тексертіп тұруымыз керек? Негізі біздің министрліктің протоколында кардиологқа бару деген тікелей ұсыныс жоқ. Бірақ та кез келген педиатрға бала туылған кезде біз бір айына дейінгі жасында біз үш рет үйіне бар баланы көруіміз керек протокол бойынша. Және бір айынан бастап дәрігердің кабинетіне келеді. Сонда әрбір педиатр бірінші баланың жүрегін бастап тыңдайды. Егер де біз қандай да бір шумдарды еститін болсақ, біз сол кезде УЗИ-ға түсіңіздер деп жібереміз. Сол кезде УЗИ маманы, әрине бір қандай да бір ақаулар болып жатса, кардиолог маманына тікелей жіберіп жатады. Бірақ көп жағдайларда қазіргі таңда мінекей дәрігер айтуы да мүмкін, бізде қазір открытая овальная окошко, дополнительная хорда сияқты балаларда естіліп жатады. Ол біз тыңдап тұрған кезде УЗИ-ға барыңыз деп айтамыз, бірақ УЗИ-с маманы, кардиолог маманы жоқ, бұл қатты ақау емес. Қазіргі таңда енді екінің бірінде десем де қателеспеспіз, ол кішкене шум естіледі. Ал күрделі
бір ақаулар болып жатса, тікелей кардиолог маманмен бірге қосылып жұмыс жасайды. Шынды айтайын, жаңа туған нәрестені үйге келіп қарайсыздар ғой, сол кезде мен тек қана өкпесін тыңдап жатыр деп ойлайтын. Расымен де жүрегін барлығын тыңдайды екенсіздер ғой. Иә, біз бірдесен жүрек, одан кейін өкпе тыныс алу жолдарын тыңдаймыз. Жақсы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайықшы. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз сізді. Алло. Иә, айта беріңіз. Апа, айта беріңіз. Менің сіздерге қояр сұрағым бар. 12 жастағы балама парақсисті деп немере мәселесі жасаған. Тоның жүрегі қаға береді. Сатыдан көтерілгенде жүрегін қағып кетті. Сосын тұрғанда басым айналып көзім қарауытады. Сұрақтарыңыз болса, мен түсінбей қалдым, қандай ота жасады. Қандай ота жасады? Қандай ота жасалған? Қай кезеңде ота жасалған? Қарағанды облысында кардиоцентрде жасады. Иә, қандай диагноз қойылды? Енді 7-8 ай болды ғой дейді. Парок сердце дейді. Операция отаның жасалғанына 7-8 ай өткен ғой сонда. Бала қазір бір жылға дейін операциядан кейін, отадан кейін кардиолог дәрігердің есебінде тұрады, бақылауында тұрады. Енді мен қазір әжесінің айтқан шағымдарына қарай пайымдап отырмын. Бұл балада мәселе жүректің өзінде емес, қандай да бір фондық аурулар да сияқты. Сіз балаңыздың жасын 12-де дедіңіз бе, жоқ жаңа туған дедіңіз бе? Жоқ, 12-де. Кеш анықталған туа біткен ақау болып тұр ғой, кеш жасалған операция. Бірақ мен ойлап тұрмын, қазір бұл жерде жүрекше аралық перденің ақауы болуы мүмкін. Өйткен 12 жасқа дейін басқа ақаулармен бала жүре алмас еді. Егер де ол жүрекше аралық перденің арасына ақауға ота жасалынған болса, және балада жүрегім қағып кетеді, басым айналады деген бір шағымдар болса, бұл анемия болуы мүмкін, немесе басқа да бір фондық аурулар болуы мүмкін, дефицитттік жетіспеушілік жағдайлары. Өйткені ота жасалынған жүрек ағзадан көбірек қоректік заттарды талап етеді ғой. Сол кезде біздің фондық ауруларымыз уже клиника көрсете бастайды. 12 жастағы бала есін біледі. Қорқуы да оның жаңа отадан шықты, енді қорқады ғой кез келген бала. Эмоционалды күйі де әсер етуі мүмкін ғой. Апа, түсіндіңіз бе? Анализдерін тапсырып анемияға тексерсін деп жатыр дәрігерлер. Жақсы. Ғалия Батыржанқызы, баласының жүрегін қарап беріңізші деп өтініш жасап, жаңа өзінің осы баланың денсаулығына жан ашитын аналар көп пе бізде? Алдын ала білейін деп едім деген секілді. Кез келген ана дәрігерге келген кезде біз негізі айтамыз, тыңдап жатырмыз, қазір көреміз деп. Бірақ та арнай ұсыныс, егер олардың тұқым қуалаушылық бір ауруларында болса, өздерінің жақындарында немесе алғашқы балаларында сондай бір ақаулар болса, олар тікелей сондай ұсыныспен келіп жатады. Әрине, біз мындай фонендоскоппен тыңдаймыз, 100% диагнозды қоя алмаймыз. Бірақ та айтамыз, шум бар, мүмкін мындай шығар сіздерде деп предварительно дейді, алғашқы диагнозын қойып, тікелей УЗИ маманға жібереміз. УЗИС ол көреді да, ары қарай егер де ақау болып жатса, қайталап айтамын, жаңа кардиологқа жібереді. Жоқ, барлығы дұрыс десе, өзімізге қайтып келе береді бізге. Енді симптомдары қандай болады? Мысалы, менің қыздарым кейде, мама, жүрегім шаншып кетті дейді, жаңа бір мультфильм көріп жатса әсерлі, иә, немесе бір жүгіріп келсе, ойнап келсе даладан. 7-де, 9-да. Бұл жаста бала дамып келе жатыр ғой. Сол жүрегі өсіп жатыр, басқа да ағзалары өсіп жатыр. Сол себептен болуы мүмкін сіздің жағдайыңызда. Ал басқа балаларды алып қарайтын болсақ, негізі туа біткен ақаулары бар. Ол балалардың шағымдарын аналар айтып келеді. Балам шаршағыш, әлсіз, беті көгереді, ернінің айналасы көгереді. Сәл баспалдақпен көтерілсе, екінші қабатқа жете алмай ентігіп қалады деген сияқты шағымдармен келеді. Осы шағымдар сіздің балаларыңыз жиі айтатын болса, міндетті түрде кардиолог дәрігерлерге жолығыңыздар. Теледәрігерге қалай бейне сауал жолдауға болады деген көрермендерге айтарымыз. Экранның төменгі жағында көрсетілген номерге денсаулыққа қатысты сізді мазалайтын кез келген сұрақты қоя аласыз. Кей сауалдарды біз әрине эфирге бермесек те, біздің теледәрігерлер оларға міндетті түрде жауап беріп, нұсқаулықтар мен кеңестерін беріп отырады. Ал қысқа нұсқайдарына сауал жолдаған көрерменді не мазалайды екен көрейік. Менің есімім Диана, жасым 22-де, Талдықорған қаласы Көксу ауданы мұқыр ауылында тұрамын.
Менің қызым 4 диагнозбен ауыратын еді. Бірінші диагноз рождённая пневмония, сосын порок сердца, одан кейінгі цитомегаловирусная инфекция, және неврологически мен 4 осы 4 диагнозбен ауыратын еді. Қазіргі таңда барлық емшараны тоқтатып, өзіміздің қарауымызда үйде қарап отырмыз. Аппаратпен демалады, өздігінен демаламайды, толық және бізге зондпен тамақ ішеміз. Қазіргі кезде мені уайымдататын сұрақ жүрегіндегі жаңағы порок сердца деп берген қорқыныш жоқ дейді, бірақ біздің өзіміздің аудандағы дәрігерлер бұл жүрегінде емдеу керек дейді. Бұл порок сердца емдеуге бола ма екен? Сұрақ түсінікті. Не шырылдап тұрған ана иә баласының денсаулығы үшін барын салып бізге сұрақ жолдап жатыр, сіздерден көмек күтетін секілді. Бұл видео сауалдан менің түсінгенім бойынша баланың барлық бірдей 4 жүйесінде ақау бар, 4 жүйесі бірдей ауырады. Сол цитомегаловирус, яғни анасының құрсағында болған кезден бастап баланы денсаулығын бұзған болу керек, содан балада неврологиялық ақаулар пайда болған, содан баланың өкпесі жетілмей туа біткен пневмониямен дүниеге келген. Содан кейін түсінгенім, қазір бала кислородная подушка дейміз, оттегілік жастықшамен демалатын сияқты. Неврологиясы болғандықтан ол зондпен тамақ ішетін сияқты түсінгенім бойынша. Және жүрек ақауын кейбір дәрігерлер қазір қауіпті емес, ота жасамаса болады деп айтыпты. Демек, ол жүрекке, ағзаға, жалпы жүректің өзіне қатты қауіп төндіріп тұрмаған ақау болуы мүмкін. Яғни жүректің ішіндегі қан қысымы қалыпты болуы мүмкін, оң жақ және сол жақ қан айналымында айтарлықтай өзгерістер болмауы мүмкін, бірақ қосымша өкпесінің жетілмегендігі, оның жастықшамен демалатыны, неврологиялық жағдайы, цитомегаловирус сияқты фондық ауруы жүректің ақауын әрі қарай қоздыруы мүмкін. Қазір кардиохирург маманның бізге қорытындысы керек. Ол кісі баланы операцияға, отаға ала алады ма, ала алмайды ма? Өйткені бізде мынадай жағдайлар өте көп кездеседі балалар кардиологиясында. Ота жасауға көрсеткіш бар, бірақ бала жарамайды отаға. Өйткені бала, біз айтамыз, жасанды қан айналымға алады деп балаға операция жасаған кезде, ота жасаған кезде жүректегі қанның барлығын аппаратқа құйып қойып, қансыз жүрекке операция жасалынады ғой. Бірақ ол жағдайда баланың өкпесі мықты болу керек. Тыныс алу жүйесі мықты болу керек. Сол кезде ғана ота сәтті жасалынады. Енді бұл жағдай өте қиын жағдай. Талдықорған облысы деп тұр ғой. Алматыға жақын перинатология орталығын мен ұсынар едім, сол жаққа барып кардиохирург маманның тағы бір кеңесін алса деп. Жақсы. Ғалия Батыржанқызы, сіздің алып қосарыңыз жоқ па? Диана есімді көрерменіміз. Алып қосарым Гүлмира Мұратбековна қызына айтқаны қосыламын, және де анасына күш қуат берсін деп айтамын. Ең бастысы бұл жерде балаға көп мөлшерде артық тамақ бермеу, өзінің учаскелік дәрігері тағамды есептеп береді, калоражын есептеп береді, дәрумендерін есептеп береді, және зонт арқылы тамақтанады, соны уақытымен беріп отырса, дәрумендерін уақытында беріп отырса, мүмкін балада жақсарар. Бірақ та бұл жерде тағы да үлкен мәселе неврологиялық ауру, яғни невропатолог маманымен де тікелей жұмыс жасау керек. Әрине 100% қазір балаға өте жақсы болады деп айта алмаймыз, бірақ та жұмысын тоқтатпасын, ары қарай жұмыс жасай берсін. Бір жылдары, келесі жылы, может, 1-2 жылда баланың денсаулығы жақсарып, ары қарай да тыныс алу өздігінен де болуына үлкен кепілдік беруі де мүмкін дәрігерлер. Үздіксіз баланың еміне көңіл бөліп, үздіксіз қарап отыру керек. Жақсы, тағы да бір көрерменіміз бар екен, қоңырау шалған, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло. Теледидардың дауысын басып қойсаңыз. Мен немерем қазір 7 жасында, 2 жасында тексерткен, 1,5 жасында күйіп қалған. Содан кейін тексерткенде 2 миллиметр жүрегінде тесік бар деп, осы уақытқа дейін әлі дәрі ішіп жүрміз. Қандай ем қолдану керек? Жақсы, түсінік. Қазір 7 жаста иә бала, немереңіз? Бала 7-де. 7-де. Жақсы түсінікті. Сопақша тесік сияқты бұл жерде айтылып тұрған ақау, 2 миллиметр десе, ол
ақауға да жатқыза алмаймыз, оны біз кіші аномалия тобына жатқызамыз. Бұл жерде бірден айтатын мәселе, ешқандай отаға көрсеткіш жоқ. Ол өздігімен жабылатын сопақша терезе. Өкінішке орай қазір өте жиі кездеседі, әрбір үш баланың бірінде кездеседі. Ешқандай қан айналымға әсерін тигізбейді. Қорқыныш жоқ. Бұл жерде бала спортпен шұғылданғысы келсе шұғылдана алады, суда жүзгісі келсе жүзе алады. Бұл жерде біз ешқандай шектеулер қоймаймыз. Немересі күйіп қалған секілді әжеміздің. Оған не дейміз? Жүрегіне әсер етпейді ғой? Жоқ, бір жарым жасында, қазір бала жетіде, ол ешқандай болмайды. Бірақ қандай дәрі ішеді? Дәрумен берген шығар, жай баланы қуаттандырып отыру үшін витаминдер. А былай ол жүрекке тікелей қатысты емес шығар да, себебі біз сопақша терезені дәрімен емдемейміз қазіргі жағдайда. Дәрумен жай. Апа, естідіңіз ба бізді? Қатты уайымдамаңыз, барлығы жақсы болар. Дәрумен берген шығар баланың жалпы жағдайына. Негізі баланы қарап қадағалап отырыңыздар өзіңіздің учаскелік дәрігеріңізбен. Дәрумен ішіп жүрсіздер ме, апа? Ішіп жүрміз, ішіп жүрміз. Жарайсыздар, жарайсыздар. Жақсы. Ауырмаңыздар, рахмет хабарласқаныңызға. Енді дәрігерлердің айтуынша, қазіргі медицинадағы скринингтің көмегі арқылы жүрек ақауымен дүниеге келетін балаларды алдын ала анасына ультрадыбысты зерттеу арқылы анықтап отырады екен. Осының арқасында туа біткен жүрек ақауы бар балаларды да дер кезінде анықтап ем көрсетіледі. Балалардың бұл дертпен туып жатқанына болашақ ата-ананың қатысы бар ма? Оған не себеп? Шағын үзілістен соң айтатын болады теледәрігерлер. Экраннан алыстамаңыздар, бұл ұлттық арна қосулы болсын. Тікелей эфирде теледәрігер. Бүгінгі тақырып бала жүрегі. Студияда кардиолог және педиатр дәрігерлер. Ал сіздердің қоялы сауалдарыңыз болса, әрине хабарласыңыздар. Дәл сондай көрерменіміз бізде байланыста күтіп тұр екен. Амансыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз, апасы. Алло, саламатсыз ба? Иә, сәлеметсіз. Қандай сауалыңыз бар? Менің 5 айлық балам бар. Иә. Ана өзіміз бір ашқа барсақ, білмейміз, екі алақаны, екі табаны терлейді де жатады. Бұрында өзім көршімнің баласы сонда терлегеннен кейін барып, жүрек ауырады деп естігенше. Жүрек ауырып шыққан. Соны мен өзімді қорқам, өзім анамын, 5 айлық балам. Жақсы байланыста болыңыз. Қазіргі таңда осы көп балалардың тершеңдігі өте қатты білінеді. Себебі ол жас таңдамайды. Ең бірінші кешегі туылған нәрестемен 10 жасар болсын, 15 жасар үлкендерде тершең. Себебі біздің ағзамызда дәрумендер жеткіліксіз. Біз дұрыс тамақтанбаймыз ғой. Және де біздің көп адамдардың қателігі дәрумені тек қана күз-қыс айларында ішеді, жазда ішпей қояды. Немесе бір жасқа дейін ішетін дәрумен дейді, бір жастан кейін ішпей қояды. Сізге бір айтарым, дәрумен дұрыстап ішіңіздер. Дәріханаларда да бар, қазір әр жерде сатылады. Соны дәруменнің өзінің баланың жасына сәйкес дозада ішіп отырса, барлық балаларда тершеңдік 100% болмаса да бір 70-80% азаяды. Ол тершеңдік барлық адамда болады. Бірақ қатты мөлшерде тершеңділік, жасы айтқандай, немесе басқа кісілер айтып жатады, түнде балам шылқып терлеп жатады, күнді сәл ойнаса болды терлеп шығады. Дәрумен бірінші тексеру керек. Екіншіден, өзіңіздің учаскелік педиатрыңызға барып, толыққанды УЗИ болсын, басқа да тыңдайтын нәрселермен тексеріп отырған жөн. Бізді естідіңіз ғой, өзіңіз дәрумен ішіп жүрсіз бе қазір? Балаңызды емізесіз бе? Баланы емізем, өзім бірақ емізем. Дәрумен қабылдап жүрсіз бе? Сол дәрумені берген жоқ қой, соны ешқандай бермеймін. Өзіңіз де, бөпеңіз де ішіңіз. Өзіңіз де, бөпеңіз де міндетті түрде қабылдаңыз, иә? Витамин D3 болсында? Дәріханаға барасыз, D3 деп аталады. Баланың дозасы өзі бір тамшыдан ішіледі. Ал үлкендерге негізі терапевт маман тағайындайды дозасын. Иә, жақсы. Ертең осы эндокриндік жүйе дәруменіне қатысты біз көп деген ақпараттар беретін боламыз. Жұма күні, иә? Сондықтан сіз міндетті түрде теледәрігерді көріңіз. Гүлмира Мұратбекқызы, менің алдымда міне жүрек тұр, иә? Ең жиі кездесетін ауру қайсысы осы? Осы мына алдымда тұрған. Жақындап барып түсіндірейін, макетте. Бізде әдетте бір күннің ішінде 10 ата-ана баласын алып келеді десек, қабылдауымызға. Онда біз тең жартысынан 5 баладан
біз открытое овальное окно деген ақауды анықтаймыз. Оны біз туа біткен ақауға жатқызбаймыз. Ол жүректің кіші аномалиясы. Открытое овальное окно ол балада құрсақта жатқан күннен бар болады. Егер ол анасының ішінде құрсақта жатқан ұрық болатын болса, ол қалыпты жағдай. Өйткені ұрықтың өкпесі жұмыс істемейді, ол суда жатады ғой. Сондықтан да ол анасынан дайын оттегіні жаңағы сопақша терезе арқылы алады. Открытое овальное окно арқылы алады. Бірақ бала дүниеге келген кезде, шыр етіп дүниеге келгеннен кейін өкпесі, я мен соны алып көрсетеп қазір, өкпесі ашылып, альвеолары жұмыс істеп, оттегіге толған кезде, ол жаңағы открытое овальное окноның болуына еш себеп қалмайды. Бала оған мұқтаж болмайды, жабылып кету керек. Қызметі бітті соны. Қызметі бітті, сонымен шыр етіп дүниеге келді, сол кезде жабылып кету керек қой. Бірақ қазіргі жағдайда өте көп қой, мысалға кесарево сечение дейміз, балалар солай дүниеге келіп жатады. Шала туылып жатады балалар. Ол балаларда открытое овальное окно жабылып үлгермейді. Иә. Сигнал жеткен жоқ оған өткенде, иә. Ол 40 аптасыға толып, жетіліп, өкпесі дамып туылған балада жабылады уақытында. Басқа балаларда ол ашыққа дейін соны көрсете кетейін. Мынау біздің алдымызда жүректің макеті. Тура бір жасөспірімнің жүрегінің макетіне ұқсайды. Мен өзім УЗИ түсіргеннен кейін бірден солай қараймын ғой. Сол көзбен. Мынау жүректің біз ұшы дейміз. Мынау жүректің негізі. Бұл жерде коронарлы тамырлармен жүректің өзінің тамырларына магистральды қан тамырларымен осы жер қамтылған. Мынау біздің сол жақ қарыншамыз. Сол жақ қарынша жүректің ең бірінші насостық қызметін атқарады. Қанды айдап тұрады. Қанды айдайды, иә. Енді біз мына жерді ашып көрсетейік. Так. Біз оны қатырып жабыстырып қойғанбыз ғой енді. Yeah. Сынып қалмасын. Жақсы. Мына жерден бір көрсете кететін yeah. нәрсе. Тағы бір қосымша айтып кетейін. Былай қарай бұрсаңыз камералар. Сіз мына жаққа шықсаңыз. Иә, мен сол жаққа шығып түсіндірейін. Көрініп тұрсын. Мынау сол жақ қарыншаның іші ғой. Бұл жерде бізге открытое овальное окно көрінбейді. Бірақ дегенмен айта кетейін, мына жерде бізде хорда болады. Ол хорда қалыпты жағдай. Біз хордаға байланысты да көп тексереміз балаларды. Ол шулайды, педиатрлардан бізге келеді, шум бар деп айтты, бұл не деп. Ол мына жерде тартылып жататын жіп қой. Сол жақ қарынша дәл осы жерде орналасады. Ол ешқандай қызмет атқармайды, қан айналымына қатыспайды, баланың өміріне қауіп әкелмейді. Ол тек қана 15-16 жасқа дейін шум беріп тұруы мүмкін. Ол жіпше ғой, бір жағы бекітіліп тұрады, екінші жағы мынадай бос жатады, мына клапанның ұшы секілді. Сондықтан ол жүрек жиырылған сайын міне осылай қозғалады да шум пайда болады. Одан кейін біз мына жерден жүрекшелерді ашып көрсетейік. Жүрекшелердің арасында міне мынадай саңылау болады. Міне мына саңылау открытое овальное окно деп айтсақ болады осы саңылауды. Демек мына жерде перде бар. Перде жүрекшені екіге бөліп тұр ғой, екі жүрекшені оң жақ және сол жақ деп. Мына перде арқылы ұрық анасынан таза оттегін алып отырды. Неге келді, ол жабылу керек. Өзінің заслонкасы дейміз, клапаны болады, сонымен былай жабылып қалу керек. Есігі жабылу керек. Есігі жабылып қалу керек те. Артериалды және венозды қан бір-бірімен араласпау керек. Бір жағында оттегіге бай қан бар, бір жағында көміртегіге бай қан бар. Ол екеуі бір-бірімен араласқан кезде баланың ернінің айналасы көгереді. Сосын аналар келеді, неге ернінің айналасы көгереді? Себебі оттегісі бай қан, оттегіге кедей қан бір-бірімен араласып кетті. Осы мына тесіктің әсерінен. Бітелмегеннің әсерінен. Бірақ бұл 4 мм-ге дейін болса, қауіпті емес. Баланың өміріне ешқандай қауіп тудырмайды. Біз оны емдемейміз. Ешқандай дәрумендер, ешқандай биологиялық активті белсенді қоспалар бұл тесікті біте алмайды. Сондықтан да оларды жылдап ішудің де қажеті жоқ. Жабылатын уақыты келеді, ол өзімен өзі жабылып кетеді. Жабылмаса, ол всю жизнь, айтамыз ғой, өмір бойы 4% біздің планетамыздың тұрғындарында ашық қалып кетеді. Болады. Жақсы, рахмет. Жақсы. Енді теледәрігерлер, біздер жаңа болашақ аналардың денсаулыққа көбірек назар бөлуін сұрап жүреміз, айтып жүреміз эфирде, иә. Жаңа сіз айттыңыз, алғашқы аптада жүрек дами бастайды. Сол кезде кейде мысалы есепке тұр дегенде, ой уақытым жоқ, жұмыстан жібермейді, немесе ультрадыбыстық зерттеуге бар дегенде қашқақтап, өтірік қағаз алып жүретін кейбір аналар бар. Демек, туа бітті жүрек ауруларын алдын алуға болады ғой. Мысалы, ананың ғана емес, әкенің де денсаулығы осы баланың жүрегінің ақауына әсерін тигізеді ме? Мысалы, алкоголь, темекі шегу деген секілді.
Әрине, себебі біз қазіргі таңда бұрыннан келе жатыр ғой, аналарға айтатынымыз, жүктілікті жоспарлаңыздар. Өзіңіз ғана емес, жолдасыңызда, мәселен, қай кезеңге деп дәрігеріңізбен келіскен кезде, соған жарты жыл, бір жыл бұрын дайындалу керек. Ағзада қандай да бір аурулар болса, қан құрамындағы вирустар, вирустар, солардың бәрін емдеп, қаралып, титрін қарап отыру керек. Және де темекі шегу, ішімдіктерді ішуді тоқтатып дегендей, дұрыс дәрумендерді ішіп, дұрыс тағам тануды дұрыстайтын болсақ, сол жүктілік кезеңге анасы мен әкесі бірге дайындалатын болса, бұндай ақаулар мүмкін азаяр ма еді? Қазіргі таңда кішкене аналар, әкелер дайындалмайды, және сондықтан көп деген кішкене ақаулар да көбейіп жатыр. Оның үстіне бұрынғыдай емес, жастардың да денсаулығы керемет деп айта алмаймыз, иә, зиянды тамақтар, спортпен шұғылданбайды деген секілді күн тәртібін мүлде ұмыттық, иә. Ал енді осы жүрек аурулары тұқым қуалайды ма? Гүлмира Мұратбекқызы. Иә, жүрек аурулары әдетте тұқым қуалайды. Ол туа біткен ақаулар болсын, қан қысымының жоғарылауы болсын, ишемиялық аурулар болсын, бұлардың барлығы генетикалық тұрғыдан тұқым қуалайды. Сондықтан да, егер де қандай да бір аталарында, әжелерінде тұқым қуалаушылық жүрек жағынан проблема бар екенін білген жағдайда, ата-анасы баласының жүрегіне басқаларға қарағанда көбірек көңіл бөлгені дұрыс. Ал енді жүрегі ауыратын ата-аналарды мазалайтын сұрақ, оталар тегін жасалады ма елімізде? Иә, барлық оталар біздің кардиохирургиялық орталықтарда, қазір облыстарда да кардиохирургиялық орталықтар бар, тегін жасалынады. Жақсы, рахмет. Біз қалыпты өмірде өз-өзімізге сенімді болып жүреміз. Ал кенеттен оқыс оқиға болса, не істеріміз білмей абдырап қаламыз. Айналамызда медицина қызметкері болмаса, алғашқы медициналық көмекті де бере алмай, сасқалақтап қалатынымыз жасырын емес. Ендеше кезекте кез келген жағдайда көмек көрсетуді үйрететін жедел жәрдем айдарына кезек береміз. Қалия Батыржанқызы, мен сізді жаныма шақырғым келіп тұр. Иә. Өзіміз болсын, балалар болсын, қолымызды үйде, далада немесе кесіп алсақ не істеуіміз керек? Ойбай, қолымызды кесіп алдық деп үйдің ішінде жүгіріп, бүкіл адамдарды паникаға саламыз, иә, ондай кезде. Мәселен, алғашқы көмекті қалай көрсетеміз? Мәселен, ол үлкен кіші баланың жасына байланыссыз. Егер де мынандай кішкентай жерлерді кесіп алатын болса, мәселен, мына қол, аяқ, мына үлкен тамырлар жақын емес, алыстау жерлер болса, жеңіл жарақаттар, жеңіл болса, оны жай мына мақта дейді, дәке дейді, сомен алып басып қойған жөн. Басып тұрамыз, иә? Басып тұрамыз. Немесе өзімізде болмай қалса да, мақта не обязательно, мүмкіндік жоқ болса да, жай қолымызбен, саусағымызбен үстінен басып тұрамыз. Кеше біз үйдегі дәріхана қобдишасының ішінде міндет түрде болу керек дедік, сондықтан енді біздің көрермендер дайындалу керек. Барлығын салып қойған шығар деп ойлаймыз. Бізде нәрестелерде де болсын, кешегі туылған нәресте болсын, кез келген үйде де осындай мақтамен дәке міндетті түрде болу керек. Ол, яғни жарақат болсын, болмасын, үйде дайын тұру керек. Егер де баланың жасы немесе үлкен болсын, үлкен магистраль дейді, үлкен қан тамырлар жақын орналасқан, мәселе, мына қолды алатын болсақ, осы жерлерде бізде үлкен қан тамырлар көрініп тұр. Солардың бойынан тілініп кетсе, немесе мінекей мынау буын дейді, мына қан айналым барады, қайтып келеді. Мінекей осы жерлер тілінсе, жақын магистралды қан тамырлар тілінген жер болса, ол кезде қан давлениемен дейді, қатты қысыммен атқылайды. Яғни, егер де сіздер, мәселен, осы қол деп есептейтін болсақ, бұл жерде содан тілінген жерден 2-3 саусақ жоғары жерді басамыз. Керісінше былай қарай. Басамыз. Немесе мынандай дәкемен алып ораймыз. Бірақ бұның астына осындай бір киім дейді ғой, ұстап тұратын. Киіммен орау керек, және де біз алғашқы медициналық көмек көрсеткен кезде уақытын қарап отырыңыз деп айтамыз. Қаншада бастыңыз, қаншада байладыңыз. Егер 12:05 кеткенде болса, міндетті түрде далалы жерде болсын, үй жағдайында болсын, сол уақытта есте сақтап қалу керек, немесе сол арасына жапсырып қою керек. 12:05 кетті деп. Себебі әрбір минуты біз үшін өте қымбат. Себебі біз ол кезде уақытты ұмытып кетеміз ғой. Шынымен де есте сақтау керек. Есте сақтайтын нәрсе басып отырамыз. Сонда қанның атқылауы
қысымен атқылау сәл азаяды. Кейбір жағдайларда төменгі жағын басатын кездер болады. Олдан бірінші жоғары жағын басып көреміз. Егер қанның атқылау тоқтамайтын болса, төменгі жағын басып көреміз. Содан бір 2-3 сантиметр. Бұл жедел жәрдем келгенге шейінгі біздің жасайтын дүниелеріміз. Бірақ параллельно дейді ғой, жанында тұрып, жедел жәрдемді шақырып, сол үлкен тамырларды басып отырамыз. Енді тағы да бір нәрсе сұрайын. Кез келген жеңіл жарақат болсын, қолымызды кесіп алған кезде ойбай микроб түсіп кетпесін ішіне дейміз. Ол ішіне түсіп кетсе іріңдейді деп қорқамыз. Ол жағдайда не істеуіміз керек? Біздің ағзамыз ол өте ақылды. Бізде мына қанның құрамында тромбоциттер де бар, лейкоциттер де бар. Олар тілінген жерде тромбоциттер жүгіріп келеді де, сразу бірден мына жерде қан ағып жатыр ғой деп өздері жұмыстарын жасай бастайды. Лейкоциттеріміз бар. Ол мына жерге микроб түседі екен ғой деп бірден өздерінше қарсы тұру жасап отырады. Біз бірден дәріге жүгірудің қажеттілігі жоқ. Бірақ айдалада бір кір жерде, лас жерде, бір шомылып жүрген жеріңіз, лас болып жүрсе, жүрген жеріңіз, әрине қолыңызда осындай бір антисептикалық жағдай құралдар болып жүрсе, қолданған жөн. Бірақ үй жағдайында қатты дәрі дәрмектерге қажеттілігі жоқ деп ойлаймын. Жақсы. Көп-көп рахмет сізге. Ескеретін болдық. Үйде міндетті түрде мақтамен осындай бинт болу керек. Енді Гүлмира Мұратбекқызы, жедел жәрдем айдарын жалғастырайық. Келесі бізге сіздің көмегіңіз керек. Енді үйде болғаннан кейін түрлі-түрлі жағдайлар болады, оны жасырмаймыз. Ыстық сорпаға қолымызды басып аламыз, шай төгіп аламыз, немесе пешке. Әсіресе кішкентай балдар, әлі түсіне қоймайтын, есі кірмеген балалар, күйіп қалған жағдайда қандай көмек көрсете аламыз? Жаңағы салқын жұмыртқаны жарып жіберіп, құю керек, кірсамынды жағу керек, қойдың қырықмайын жағу керек деген дүниелер дұрыс па? Бұлар дұрыс емес. Алдымен күйікке тоқталып кетейік. Күйіктің өзі бірнешеге бөлінеді ғой. Ыстық сұйықтықтармен күйу, химиялық қандай да бір заттармен күйу, үйде жуғыш құралдармен күйу бар, буға күйу бар, электр күйіктері бар, мысалға жаңағы балалар кездесіп жатады. Шаншықларды алып барып ашық тұрған розеткаларға тығып алып күйіп жататын балалар кездесіп жатады. Ондай жағдайда ең бірінші не істеу керек? Біз екі нәрсені ата-аналарға айтамыз. Біріншіден ауру сезімін басуымыз керек, екіншіден шоққа қарсы іс-шаралар жасауымыз керек. Бала ол жерде стресс алды. Сол моментте ата-ана өзін қолға алу керек. Олар бір-бірімен шулап, күйіп қалды деп абыр-сабыр болмай, керісінше баланың көңілін аулауға тырысу керек. Одан кейін қалалық жер болатын болса, бірден травмпунктке дейміз, балалар ауруханасына немесе жарақат бөлімі деп айтамыз ғой, жарақат бөліміне тезірек апаруға тырысу керек. Оған дейін баланы қалай тезірек апарамыз, қалай орап алып барамыз, күйген жерді. Біз былай алып қарайықшы, мынау терінің бір бөлігі деп, осы жер ыстық бір нәрсе төгілді қолына дейік, мына жер осылай күйіп қалды. Ең бірінші біз не істейміз? Ағынды судың астында ұстаймыз. Салқын су. Салқын ағынды судың астында ұстаймыз. Арақ құйып жатады, оның үстіне жаңа. Жоқ, ол дұрыс емес, ол керісінше. Тырысып қалады, тырысып қалады деп. Ол керісінше тері, тері асты май қабаты бар, олардың әрі қарай тереңдеп күйіктің жайылуына алып келеді. Май жағу болсын, қойдың құйрық майын қолдану, паста жағу, тіс пастасын қолдану, арақты құю, перекіс құю, бұның барлығы дұрыс емес. Ата-аналарға осы жерде қатаң айтып кеткім келеді, бұл жайлы ұмытыңыздар. Ең бірінші сіздің бере алатын көмегіңіз ысып тұрған жерді салқын сумен басу. Біріншіден сіз мұз басуға болады ма? Ағынды су болған дұрыс негізі. Ағынды суды ұстап тұрамыз, ол бір жағынан нервный окончаниелерді басады, ауру сезімін басады. Екіншіден кейін енді дәрігерге барғаннан кейін ота жасалынатын болса, кейінгі реабилитациясы бар, сол кезде терінің тез жиырылып қалпына келуіне өте жақсы көмектеседі. Гүлмира Мұратбекқызы, кейде мысалы қатты ыстық шайға, сорпаға келгенде көл ішіне су жүріп, ол кезде не істейміз? Ондай жағдайда тиседі кейбір кісілер, тесуге болмайды. Біз тесу арқылы микроб кіргіземіз оның ішіне. Микроб кірген жағдайда ол өзі күйіктен қабынып тұрған нәрсе енді микробпен күресуге күш жұмсайды. Ол күйіктің тереңдеуіне алып келеді. Сонымен үй жағдайында салқын суға батырдық. Одан кейін біз таңғышты аламыз. Сөйтіп таңғышты алып, бұл таңғышты да салқын сумен ылғалдап аламыз. Салқын сумен ылғалдап, қолды немесе күйген жерді орап, дереу оны жарақат пунктіне, травмпунктке алып барамыз. Жедел жәрдем шақыртамыз. Егер де үйлеріңізде аэрозоль немесе жеңіл крем түрінде, гель түрінде пантенол деген зат болады. Пантенол деген ол қабынуға қарсы зат. Егер де сондай бір мазь болатын болса,
пена дейміз оны, иә? Ол жеңіл түрде жаңағы күйген участокке, күйген аймақты барып басады. Күйікті басады, қабынуды басады. Осындай спрей түрінде де болады, иә? Спрей түрінде де болады. Ең дұрысы аэрозоль түрінде немесе пена түрінде. Өйткені өзі күйіп, ауырып, ашып тұрған жерге анау жеңіл болып барып қонады. Аэрозоль болсын, пена болсын. Енді тым болмаған жағдайда сол пантенолдың кремі, мази болса, оны да жағып дәрігерге жеткізуге болады. Рахмет. Жақсы. Ал енді қымбатты көрермендер, қазір бізде шағын үзіліс, содан соң теледәрігерлер жүрекке пайдалы спорт түрлерін айтады, ал пайдалы кеңес айдарында ағзаның моторына керек тағам түрлерін көрсететін боламыз. Ұлттық арна қосулы болсын. Эфирде теледәрігер, бізге шұғыл түрде хабарласып көмек сұрап тұрған көрерменіміз бар, кем байланысқа қосайық. Шамансыз ба? Сәлеметсіз. Алло, сәлеметсіз бе? Иә, айта беріңіз апасы. Сәлеметсіз бе, біз сізге Алматы облысы Жамбыл ауданынан хабарласып тұрмын. Атым Аяужан. Қызым 2 жаста қолын есікке қысып алып еді. Қолының тырнағының артындағы етін жуып кеткен ғой, сонымен докторларға апарып қарақотырланып жазылды, бірақ қолын әлі де жиырып жүреді де ашпайды. Байланыста болыңыз. Массаж жасауымыз керек пе, әлде нелер болып шығады ғой, бір косынкалар ме жаңағы керіп қоятын. Тырнағы өсті ме қызыңыздың, әлі өскен жоқ па? Тырнағы түскен жоқ. Бірақ артындағы еті жұлынып кетті. Түсінікті. Енді айтарым сізге, бұл жерде баламен арнай жаттығулар жоқ, бір интернеттен қарайтын. Бірақ мына тырнағын түскенін, түспеген қадағалап отырыңыз. Ол кішкене мына нерв жүйесіне қатты әсер еткен болу керек. Уақыт келе мына тырнағы түседі, одан кейін астынан жаңа тырнақ шығуына ұзақта уақыт керек болады. Келесі мәселе, бұл жерде балада ана нерв жүйесі ауырып қалғандықтан бала бұлай қолын жиырып жүреді. Бұл бұлай жиырып жүре бермесін, әрдайым өзіңіз күнделікті қадағалап отырыңыз. Күніне 10-15 минуттан 10-15 рет, мәселен, жай жаттығуды, алақанын ашу, жазу, жұму сияқты. Ойын түрінде істесек болады, 2 жасар бала білмейді ғой. Бірақ арнайы үлкен физикалық күштеме болмасын, доптар беру, бір үлкен нәрселерді беру бермесін. Бірақ ашып жұму арқылы біз сол нерв жүйелерін қайтып оятамыз. Және де қай саусағы болды, сол саусақты акцент қоямыз. Кішкене сол саусаққа біз өзі арнайы нелерде сатылады, аптекаларда, атын кішкене ұмытып тұрым, өзі бір кішкене кальцо дейді. Сақина сияқты болады. Сол нені кигізіп, тақызып, сол нерв жүйелерін тітіркендіру арқылы, иә, соны тағылып келіп отырады. Бірақ та ең үлкен мәселе бұл күнделікті жұмыс. Бірнеше рет ашып жұму, арнайы отырып алып, ашайық жұмайық демейміз, ойын түрінде жасаймыз. Байқатпай. Бала әрдайым жұмыс жасап тұрса, мынау бірдестен демеймін, бірақ біртіндеп уақытты қайтып қалпына келеді. Бізді естіп отырсыз ғой, иә? Анасы? Жақсы, ендеше тезірек сауығып кетіңіз. Рахмет. Ал енді жүрек ұзақ соқсын десек, қандай спорт түрімен немесе жаттығу жасаған дұрыс? Жүректің жұмысын жеңілдететін пайдалы тағам түрлері бар ма? Пайдалы кеңес айдарынан білетін боламыз. Гүлмира Мұратбекқызы, алдымен қандай спорт түрлерімен айналыссақ болады? Айтып өтсеңіз, сосын жаттығу жасаймыз. Жарайды. Жүректің және жүрек қан тамыр жүйесінің саулығы үшін біз кішкентай балалардан бастап ер балаларды футболға беріп, қыз балаларымызды гимнастиканың түрлеріне жазып, биге жазып, ең бастысы бұл жерде қандай да бір қимыл қозғалыс болу керек, динамика болу керек дейміз. Одан кейін егер де қандай да бір қарсы көрсеткіштері болса, біз ол балаларды тым болмағанда жүзуге жібереміз. Ал енді қандай жаттығулар бар? Жүрегіміз керемет, моторымыз тоқтамай жұмыс жасау үшін. Халия Батыржанқызы, келіңіз. Ең біріншіден жаттығулар өте көп қой. Қандай да бір жаттығу болмасын, жүрек қан тамыр жүйесінің шынығуына алып келеді, иә? Бірақ мен бұл жерде бірнеше тыныс алу жаттығуларын көрсеткім келеді. Бұл жаттығуларды әдетте біз вегетососудистая дистония дейміз. Вегетативті нерв жүйесі бұзылған жасөспірімдерге өте көп кездесеміз. Олар бізге әдетте шағымдармен келеді. Басым айналады, тез шаршап қаламын, көзім алды қарауытады, автобусқа мінсем, транспортқа мінсем, құсқым келеді, басым айналады, шыдамайым деп. Біз соларға өкпені толтыра демалу арқылы жүрек қан тамыр жүйесін нығайтуды үйретеміз. Сонымен тыныс алу жаттығулары.
Біріншіден, қолымызды белімізге қоямыз. Сол қолды белімізге қойсақ, оң қолымыздың бас бармағымен оң жақ мұрын қуысын жабамыз. Содан соң, сол жақ мұрын қуысымен 1, 2, 3, 4 деп 10-ға дейін ішімізден санап, терең тыныс аламыз. Сонымен бастайық. Енді сұқ саусақпен сол жақты жауап, оң жақпен тыныс шығарамыз. А, мен шығарып қойдым, білмей қалдым. Осылай 10 рет қайталаймыз. Осы жаттығуды тыныс алу жаттығуын. Бұны біз эффективный дыхание дейміз ғой. Тыныс алуымызда бір әсер болады. Өте әсерлі жаттығу. Осыны күніне 10 рет жасайды балалар. Одан кейін осылай аламыз. Кеудеміздің тұсына алақанымызды қоямыз. Саусақтарымызды жұмған кезде біз тез, өте үлкен бір қуатпен тыныс аламыз. Ішке қарай тартамыз. Ішке қарай. Осылай. Неше рет жасаймыз? Осылай 20 ретке дейін жасауға болады. Демді қалай шығаруымыз маңызды емес. Бұл жерде біз диафрагманы, яғни біздің кеуде қуысы мен іш қуысын бөліп тұрған бұлшықетіміз бар ғой. Диафрагманы жаттықтырамыз осылай. Тынысты ішке қарай тартамыз. Тынысты алуымыз қуатты болу керек, шығаруымыз маңызды емес. Ауызбен шығарсақ та бола береді? Иә, бұл жерде ешқандай маңызы жоқ. Одан кейін екінші жаттығу. Осылай тұрамыз, иықтарымыз бен аяқтарымыздың арақашықтығы бірдей болу керек. Екі қолымыз екі бүйірімізге қоямыз. Одан кейін бұл біздің сонная артерияларымыз дейміз ғой, ұйқы артерияларына арналған жаттығу. Жақсылап терең демаламыз және басымызды оңға, солға, алға, артқа бұрамыз. Сонда біздің миымызға баратын қан айналым жақсарады. Оттегі жақсы. Оттегі жақсы жетеді. Осы кезде біз басымызды бұрып тұрып демалысты ұмытпауымыз керек. Сонымен кеттік. Бірінші демді аламыз, сосын шығарамыз. Шығарамыз. Бұны неше рет жасаймыз? Осылай 20 рет қайталайды бала. Әдетте жасөспірімдер келеді, өте эффективті екен, жағдайым жақсарып қалды. Ой, рахмет, өзімізге де жасауға болады, ересектерге де, иә? Иә, дәл. Ал Ғалия Батыржанқызы, біздің ғажайып үш тарелкеміз дайын тұр, жүрегіміз мықты ұзақ соқсын десек, бұның ішіндегі тағам түрлеріне тоқталсақ. Гүлмира Мұратбекқызы, расымен де миыма менің де оттегі барған секілді көңіл күйім көтеріліп, тынысым жақсы ашылып қалды. Рахмет сізге. Енді жүрекке қатысты деп те айтсам да болады. Бүкіл ағзаға өте пайдалы тағамдар өте көп. Соның бірі мен әрдайым айтатын мынау фрукты, жеміс жидектер. Негізі балаларда біз қосымша тағамды 6 айынан бастаймыз. Және де кіші нәрестелерде біз мынау фрукты дейді, овощи. Көкөністерді біз 6 айынан бастап береміз, ал жемістерді, фруктыды біз 7 айынан кейін береміз. Одан ерте беруге болмайды, себебі баланың ағзасы өте сезімтал. Және де күнделікті қанша жеу керек? Алма, мәселен, балалардың бір жасқа дейінгі балаларда жарты алма жетеді, бала көлеміне байланысты. Және де жасы ұлғайған сайын бұның да көлемі ұлғаяды. Яғни күніне бір қызыл, бір сары алма жесе де болады. Ал үлкендерге ол қаншалықты жейді, ағзасына байланысты. Уақытын айтып кетейікші, кешке жатардың алдында жейді көбісі. Негізі бұл асқазанды жаңағы не дейді? Мәселен, алмұртты ашқарынға еш уақытта жеуге болмайды. Себебі бұл сөлдерді ары қарай бұзып, басқа да процестерге алып келеді. Алманы жеуге болады, бірақ та барлық жеміс жидектер, көкөністер, бұлар көбіне арықтайтын адамдар алтын кейін жеп жататын. Бірақ та мүмкіндік болса, бұл тәтті, бұл фруктоза. Яғни ол кешкі 6-7-ге шейін желінген дұрыс болар еді. Себебі ағза бәрі бірде басқаша қызмет атқарады. Келесі мәселе бұл шоколад. Қара, таза шоколад. Тәтті деп есептемеңіздер, мәселен, тәтті балалардың да үлкендерінің рационында өте аз көлемде, даже 0% десек те болады. Болмаған жөн, бірақ та мынау шоколад, қара таза шоколад. Кәмпит емес деп айтып қойыңызшы, шоколадты кәмпитті береді ғой пайда. Кәмпит емес. Мінекей, мынаның екі тілімі. Мен қолға алайық, мінекей, екі бөлігін күнделікті 3 жастан асқан балаларға ғана жеуге болады. 3 жасқа дейінгі балаларда мүлдем бұндай шоколадтар, тәтті, цитрустар жеуге болмайды. Үлкендерге әрине бұның 3-4 тілімін алуға болады. Уақыт бар ма бұның да? Бұл да мүмкіндік болса, түскі уақытта желінген жөн. Жақсы. Ал енді бұл жаңғақтың түрлері ғой. Жаңғақтар.
айтарым мынау, бұлар енді кішкене жесем қойып қаласың, өйткені майға бай, иә? Бұл дәнді дақылдар ғой қазақша. Бұларды 3 жастан асқан балаларға ғана жеуге болады. Балаларға 3 жастан асқан балаларға мінекей мына грецкий орехтің бір штугын ғана, бір данасын ғана жеуге болады. Кешью мінекей бұның ар кетсе бір екі данасын ғана жеуге болады балаларға мінекей. Және де жер жаңғақ өте майлы. Бұны мінекей жемесе де болады, жесе де болады, бірақ та бұның орнына басқа дәнді дақылдар мінекей. Баланың рационында 3 жастан асқан балалар күнделікті осы жетеді. Бір ұлыс қана ғой. Мінекей, баланың алақаны қанша, соны берсеңіздер де жетеді. Бұның қасына өрік, мейіз бір-бір дана, бір-екі данадан қоссаңыздар болады. Бірақ та жасы үлкен адамдарға, бұл мына жер жаңғақтың қатты пайдалылығы жоқ. Мінекей кешью, мынау жаңғақтар, миндальдар күніне 5-6 штук жеуге ғана болады. Одан артық жеуге болмайды. Себебі ол ас қорыту жүйесіне де, жүректікке де өте қатты нелер кері әсер етеді. Мына жаңғақтың өзі түрі де миға ұқсайды, мидың қызметіне жақсы. Өте үлкен рөл атқарады. Бұл бұның құрамында өте көп элементтер бар. Рахмет сіздерге, қымбатты дәрігерлер. Бүгін сондай керемет жылы эфир болды десек болады, өйткені баланың денсаулығына қатысты көп дүниелерді айтылды. Енді негізі денсаулықтың мықты болуының кілті шақ нәрсе дейді мамандар. Ол дұрыс тамақтану, көбірек қимылдау және күн тәртібін сақтау. Егер сіз де балаларыңыз да осы қағидаларды сақтаса болғаны, бұл көзге көрінбейтін ем. Мұны істемейінше мейлі қымбат керемет дәрі ішсеңіз де еш пайда болмайды. Баланың да өзіміздің де денсаулығымыз өз қолымызда, солай ғой дәрігерлер. Ендеше өзімізге байланысты дүниені өзіміз кері қарай артқа тартпайық. Аман болайық. Жұма күні өздеріңізбен сағат түскі бірде Астана уақыты бойынша қайта қауышамыз.